Ассаламу алейкум, эфирде жаңалықтар, студияда Бауыржан Бақытбекұлы. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев бірқатар мемлекеттік органның жетекшілерімен жиналыс өткізді. Алдымен денсаулық сақтау министрі Елжан Біртановтың баяндамасын тыңдады. Бүгін дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы коронавирусты пандемия деп жариялағандығын білесіз. Министр осы қауіпті вирустың алдын алу үшін жасалып жатқан шараларды атады. Бұл ретте президент үкімет пен жауапты органдарға бірқатар тапсырма берді. Атап айтқанда жаппай мәдени және спорттық шаралар, конференциялар мен көрмелер өткізуге уақытша тыйым салу керек деді. Сосын халықты азық-түлікпен және ең қажетті тауарлармен іркіліссіз қамтамасыз ету мәселесін ерекше атап өтті. Бірақ шектеу шараларының шағын және орта бизнеске зияны тимеуі тиіс. Сонымен президенттің пәрменімен биыл әз наурыз мейрамы мемлекеттік деңгейде тойланбайды. Ертеңнен бастап ел аумағында бұқаралық іс-шаралар өткізуге толық тыйым салынады. Ал мектеп оқушылары көктемгі демалысқа әдеттегіден ертерек, яғни 16 наурызда шығады. Мұның барлығы мұқым әлемді әлекке салған коронавирустың алдын алудың ғамы. Талғатбек Әбдіғожа сөз алады. Ертеңнен бастап елде барлық бұқаралық іс-шараларды өткізуге тыйым салынды. Яғни әз-наурыз қарсаңында жоспарланған мәдени спорттық жарыстар, конференциялар мен көрмелер кейінге шегерілді. Сондай-ақ денсаулық сақтау, білім беру нысандарында және өзге де қоғамдық орындарға күшейтілген санитарлық дезинфекциялық режим енгізіледі. Бұл әрине елде індеттің таралуына қарсы қабылданған сақтық шаралары. Коронавирустан аурудан қорықпау керек. Коронавирустан аурудан сақтану керек. Вот сол сақтану жолдарын ойластыруымыз керек. Қазір қараңыздар мұны. 120 мемлекет қазір осы мына коронавирустың айналасын жүр. Қазақстанға байланысты көп сұрақтар әлі өткенде қойды. Вот мына Қытай мен шекаралас, Иран мен шекаралас. Мұны осы қабылданған шаралардың арқасында осы уақытқа дейін мұны Қазақстанда ешқандай, Құдайға шүкір, мұны қазір белгісі анықталған жоқ. Қауіптің алдын алу үшін биыл мектеп оқушылары 90 аралық демалысқа әдеттегіден ерте шығады. 16 наурыздан бастап колледж және университет студенттері де білім ордасына келмейді. Барлығы қашықтан оқу жүйесіне көшеді. Каникул кезінде оқушылардың өңірден тыс жерлерге экскурсия жасауына тыйым салу, қоғамдық көлікті жуу және дезинфекциялау, орта білім беру ұйымдарына каникулға 2020 жылғы 16 наурыздан бастап 5 сәуір аралығында шығуын қамтамасыз ету, осы сияқты уақытша шаралар қабылданады. Біздің университеттер үлкен қалаларда орналасқан. Сондықтан барлық жерде техникалық мүмкіндік бар, және техникалық мүмкіндік қана емес, интернетінде де бүгінгі күнгі жаңағы жылдамдығы да жеткілікті. Бұдан бөлек 16 наурыздан бастап еліміздегі барлық кинотеатрлар жұмысын уақытша тоқтатады. Әзірге спорттық кездесулер қалың көрерменнің қатысуынсыз өте береді. Ведомство аралық комиссияның шешімі бойынша осы коронавирусты алдын алу шараларының тізіміне осындай спорт бұқаралық шараларды өткізуге тыйым салынды. Сонымен қатар мына спорттық командалардың кестелері бойынша олардың дайындық шаралары және өткізу шаралары олар өткізіле береді. Баспасөз мәслихатында әлемді жайлаған індетті елге кіргізбеуге қатысты атқарылып жатқан бірқатар жұмыстар айтылды. Көпшілікке шетел аспақ түгілі той тойлауды да кейінге шегеруге кеңес берілді. Себебі мұндай жиындар жалғыз сіз емес, мұқым ел ішінде індеттің таралу ошағына айналуы әбден мүмкін. Сондықтан сақтанып сау жүріңіз дегім келеді. Талғатбек Әбдіқожа, Ғани Алшынбаев, хабар 24. Қазақстан халықаралық әуе рейстерінің санын қысқартты. Бұл да қауіпті індеттің алдын алудың бір амалы. Мәселен, Түркия мен Қазақстан арасында аптасына 40 рейс бар еді, енді соның тек 15 қалады. Ал Еуроодақ елдері мен Ұлыбританиядан келетін 29 рейстің 14-і қысқарады. Біріккен араб әмірліктерінен 32 рейс болатын, ол да 12-ге дейін азайды. Көрші Ресеймен арадағы әуе қатынастары қалыпты жағдайда. Кеше ғана біздің министрлікте бүкіл шетелдік авиакомпаниялардың өкілдерімен біз жиналыс өткіздік. Ол кісілерге түсіндіріп барлығын айттық. Ол кісілердің барлығы бұны қабылдады. Бізде мынау авиационный администрация құрылған, сол жерде тәулік бойынша колл-центр істейді. Сондықтан да егер де қайда бір авиакомпания сіздердің билеттеріңізді қайтармаймыз, оның үстіне ақша төлейміз дейтін болсаңыздар, сіздер маған айтуларыңызға болады. Сол адамдардың өтінішін біздің министерствоға, жаңағы авиационный администрацияға өздерінің шағымдарын берсін. Қазіргі уақытқа дейін тағы да қайталап айтайын.
айтайын. Барлық авиакомпаниялар ол билеттерді жаңағы штрафсыз қайтарып, ақшасын қайтарып береді. Болашақ бағдарламасымен шетелдерде білім алып жүрген қазақстандықтар елге оралады. Бұл туралы білім және ғылым министрі Асхат Аймағамбетов мәлімдеді. Бүгінде әлемнің 18 елінде 857 қазақстан азаматы білім алып жүр. Олардың 19-ы қауіп деңгейі бірінші санаттағы елдерде. Мы сегодня видим, что многие университеты за рубежом. Коронавирусқа байланысты шет елдердегі университеттердің көбі қашықтықтан оқу жүйесіне көшіп жатыр. Сондықтан студенттеріміздің кейбірі елге қайтады. Бұл жерде олардың келу және кету жолақсы және стипендияны сақтау мәселесі бар. Біз нормативті құқықтық құжаттарға өзгеріс енгізіп, мәселені шештік. Бүгін ертеңнен баста бас мемлекеттік санитарлық дәрігердің қаулысы күшіне енеді. Онда халық көп шоғырланатын қоғамдық орындар, білім беру және денсаулық сақтау мекемелерін зарарсыздандыру міндеті жазылған. Жалпы біздің ел COVID-19-ды тежеудің түрлі тетігін қолға алған. Бұл алдын алу шаралары қаңтардың 6-сынан бері жүзеге асып келеді. Денсаулық сақтау министрлігінің ресми өкілі Диас Ахметшәріфтің айтуынша, қазір қоғамдық орындардағы санитарлық дезинфекциялық тәртіпті күшейте түсу керек. Айта кетейік, министрлікке қарасты мекемелер, яғни емхана, ауруханалар зарарсыздандыру жабдықтарын қоғамдық денсаулық сақтау комитетінен алады. Жергілікті басқару органдарына қатысты мекемелер болса, оны жаңағы әкімшілік шешеді. Ал жеке кәсіпорындар болса, жеке тұлғаларға, жеке компанияларға қатысты, оны олар өздері шешу керек. Бұл тұста олар мына осы тазалық шараларын өткізетін, дезинфекция өткізетін компанияларды аутсорсингке алып, солармен келісім шартқа отырып, осы шараларды жүзеге асыруы қажет. Кемінде бір күнде екі рет, ең азы екі рет тазалық шараларын өткізу керек. Елімізде азық-түлік тапшылығы жоқ. Ауыл шаруашылығы министрлігінің Facebook-тегі ресми парақшасында осындай мәлімдеме жарияланды. Жазбада министрліктің ахуалды назарда ұстап отырғаны жазылған. Жалпы қазір аймақтардағы тұрақтандыру қорларында және өндірушілердің қоймаларында 1 200 000 тонна мөлшерінде әлеуметтік маңызы бар тауар сақтаулы тұр. Бұл азық-түлік 6 айға жетеді. Бұдан бөлек өндірушілер өндірісті тоқтатпайды. Сондықтан жауапты ведомство тұрғындарды үрейге бой алдырмай, тек ресми мәліметке жүгінуге шақырды. Қазақстан қор биржасының кешкі сессиясында бір ақш доллары 399 теңге 73 тиынға тұрақтады. Таңертеңгі сауда 398 теңге 60 тиыннан басталған. Кешегі күнмен салыстырғанда доллар шамамен 5 теңгеге қымбаттады. Алматыдағы кейбір ақша айырбастау пункттері долларды 403 теңгеден сатып жатыр, ал евро 450 теңге 90 тиынға дейін көтерілген. Бүгін қор биржасында долларға қатысты жиын саны 322 келісім жасалды, сауда саттықтың көлемі 304 миллион 600 мың доллар. Біздің елде онсыз да әлемде коронавирустың қауіп күшейіп тұрғанда тағы бір мәселе өзіміздің жұртты алаңдатып отыр, ол көктемгі су тасқыны. Солтүстік өңірде мұз сіресіп жатыр. Ақжар, Тайынша, Мағжан, Жұмабаев аудандарында қатқан қардың биіктігі 1,5 метрге дейін жетеді. Енді еріген қар суы жерге сіңбей жан жаққа жайылуы мүмкін дейді мамандар. Бұл тасқын суға түрткі болуы мүмкін. Күндізгі жылу мен түнгі суықтан қар едәуір еріп буланып кеткен, бірақ оңтүстік батыстағы Айыртау мен Ғабит Мүсірепов аудандарында қар әлі де көп. Қазір облыс бойынша 19 бақылау бекеті жұмыс істейді. Болжам бойынша Сергеев су қоймасына жылдағыдан 3 есе көп су жиылуы мүмкін. Полевые снегосъемки на 10 марта. Даланы түсіру кезінде 10 наурызға облыс бойынша қардың қалыңдығы 45 сантиметрді көрсетті. Бірақ гидрологиялық қарауда өзен аңғарларындағы биіктік 3 метр болды. Өңірде алдағы демалыс күндері қар аралас жаңбыр жауы мүмкін. Сосын күн суытып қайта жылынады. Ал Ақмола облысының өзендерінде мұз жару жұмыстары басталды. Сосын барлық аудан ауылдарда суағарлар мен арықтар қар және күл қоқыстан тазартылып жатыр. Бүгінге дейін өңірдегі елді мекендерден 1 миллион текше метрден астам ақ ұлпа шығарылды. Бұл өткен жылғыдан 2 есе көп дейді мамандар. Айта кетейік, Ақмола облысында биыл су тасқынынан 125 елді мекенге қауіп бар. Қазір осы қауіпті сейілту жұмыстары кешенді жүріп жатыр. Ближайшие выходные прогнозируются. Алдағы демалыс күндері ағын судың алғашқы толқыны келуі мүмкін. Себебі апта соңына қарай күндіз ауа температурасы 8-10 градусқа дейін жылып, елді мекендердің ішіндегі қар ери бастайды. Дегенмен одан кейінгі аптада күн қайта салқындайды. Ал жалпы аймақта су тасу қаупі наурыз айының соңы мен сәуір айының басында күшейеді.
су тасқын десе Қызылағаш еске түседі. Бұдан дәл 10 жыл бұрын осындағы су қоймасы бұзылып, тұтас елді мекенді су алып кеткен еді. 45 адамның өмірін қиған апаттан кейін қайта салынған елді мекеннің қазіргі тыныс-тіршілігі қалай? Қызыл судан қауіп бар ма? Қызылағаш ауылына арнайы барып қайтқан тілшіміз әңгімелесін. Қызылағаш су қоймасына 37 миллион текше метр су сияды. Апат болатын күні бұл жерге 45 миллион текше метрден аса су жиналыпты. Гидрологиялық бекеттің дұрыс пайдаланбауы есебінен артығымен жиналған ағын су мына біз тұрған бөгетті бұзып өтіп, еңіске қарай екпінмен аққан, сөйтіп етектегі бүтіндей бір елді мекенді жер бетінен жоқ қылған. Су тасқыннан кейін Қызылағаш ауылы көптің көмегімен қайта салынды. Қаласпетті елді мекенде апатты еске түсіріп тұрған мына ескерткіш қана. Баласын бауырына басып ағашты құшақтаған ана мүсіні қайғылы жағдайдың қандай болғанын айшықтап тұр. Жанболат Дәукеннің отбасыда шаруашылығына су жеткенде 3 жастағы қызын таң атқанша көтеріп тұрыпты. Қара судың ортасында қалғандарды құтқарушылар тобы шығарған. Өте қорқынышты. Су кеудеден келді. 1,5 метр болып келді ғой су. Біз мұншаны паналадық, қауіпсіз депті. Таң атқанша су кешіп келдік қой кеудеден. Судан қалып енді үсіп өліп қалу қаупі болатын еді. Ана кісіге құтқармаса. Құдайға шүкір аман қалдық, басымыз аман қалдық. Қайтадан тіршілік қылып сөйтіп жатырмыз, жақсы жағдайымыз. Қазақ халқымыздың ықыласын, кең пейілін, көмегін көрдік біз өз көзімізбен көргеніміз. Біздің осында 40-тан астам отбасымыз бар. Соның барлығы осы қазақ елінің қамқорлығынан игіліктенді. Елді мекенмен қатар Қызылағаш су қоймасы да 5,5 миллиард теңгеге қалпына келтірілді. Бөгет нығайтылып, электр тоғы тартылған. Бұрынғыдай қолмен емес автоматты станция арқылы басқарылатындай етіп жасалды. Гидрологиялық бекет қауіп төнгенде секундына 480 текше метр суды жіберуге қауқарлы. Яғни тоспаға жиналған тіршілік нәрін 1 сағатта өзен арнасымен ағыза алады. Сондықтан мамандар қайғылы жағдай қайталанбайды деп отыр. Апат деген ондай болмайды. Оны орысша айтқанда исключить дегендей ондай болмайды. Бұрынғы енді топырақтан болды ғой енді ол кезде топырақпен кішкене тас болған. Қазір үш есе көп. Тасы да нығайды кәдімгі өзінің салмағы да платинаның несі салмағы да көбейді. Свет өшіп қалса генераторымыз бар, әмбе бақылау бар. Ол кезде бақылау болған жоқ қой енді. Адамдар отырады, қанша су керек, бәрін төменмен хабарласып отырады. Қызылағаш апаты ащы сабақ болды. Осы оқиғадан кейін өңірдегі су қоймалар тізімделіп тексеріле бастады. Соның нәтижесінде облыс аумағында 150 емес 250-ге жуық су шаруашылығы нысаны бар екені анықталды. Оларға сараптама жасалып, қараусыз қалғандары мемлекет меншігіне алынған. На территории Алматинской области. Алматы облысында 249 су шаруашылығы нысаны бар. Оның 46-сы республикаға қараса, ал 89-ы коммуналдық мекеме ретінде тіркелген. Жеке меншіктегі су қоймасының саны 114. Қараусыз қалғандары жоқ. Барлығы бақылауда. Қазір олар қалыпты жағдайда жұмыс істеп тұр. Мамандар су деңгейін ұдайы бақылап отыр. Қазір облыстағы таулы аймақтарда қар еріп бітуге шақ қалған. Сондықтан сала мамандары қызыл судан келер қауіп жоқ екенін айтып отыр. Шыңғыс Қалиден, Олжас Байбосынов, Хабар 24, Алматы облысынан. Павлодарда тұтастай бір шағын аудан тұрғындары әр көктемді үреймен күтеді. Күн күрт жылса болды, ондағы жер асты сулары көтеріліп, халық әлекке түседі. Жергілікті билік тиісті шараларды қолға алғанымен баяғы жартас сол жартас. Үйлердің іргетасы бұзылып, жертөлелер суға толып жатыр. Ақмарал Есімханова көріп қайтты. Всю зиму летом я откачивали. И без толку. Она идет. Бірнеше жыл бұрын жерасты суларының көтерілуі 250 үйдің ауласында анықталған. Тұрғындардың айтуынша, бүгінде 19 көшенің 3000-ға жуық баспанасы осындай күйде. Изменений у нас никаких нет, абсолютно. Ешқандай өзгеріс жоқ. Жер төлелер суға толып жатыр. Біздің көшеге кәріз жүйесін саламыз деп уәде етілген еді. Енді жобаның келесі жылға қалдырылғанын естідік. Біз болсақ, көктемнің келетінін қорқынышпен күтеміз. Қазірдің өзінде су жиналып жатыр. Екінші Павлодар шағын ауданындағы қазіргі жағдайы осындай. Ауыр техника жұмыс істеп жатыр, сонымен қатар тиісті инфрақұрылымдық желілер тартылып жатыр. Жалпы синоптиктардың болжауынша биылғы наурызда күннің күрт жылынуы байқалмауы тиіс. Десе де шағын ауданның тұрғындары жер асты суларының деңгейі күрт көтеріліп, былтырғыда үйлері су астында қала ма деп алаңдаулы. Мамандар судың көтерілуін жекеменшік сектордағы кәріз жүйесінің болмауымен байланыстырады. Бүгінде жалпы ұзындығы 7 метр болатын желі тартылып жатыр. Екі кезеңнен тұратын жоба 7 көшені қамтымақ. Основной магистраль мы уже кинули трубы. Негізгі магистральды құбырды тарттық. Енді қосалқы құбырларды орнату керек. Осындай жұмыстар тағы 6 көшеде жүргізіледі. Жер асты сулары 1,5 метрден ақ байқалады. Қазу барысында қиындықтар көп. Осы айдың аяғына дейін
барлық жұмыстарды бітіреміз деп қарастырып отырмыз. Бұл енді орталық жаңа Герин көшесі мен магистралды сет салынып болды. Енді қалған кіші көшелердің сол магистралдық сетқа қосылу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Бұл шағынаудан гидрогеологтардың да зерттеу нысанына айналған Эдуард Лушин жерасты сулары алғаш рет 90 жылдары 15 метрге көтерілгенін айтады. Сол сәтте бақылау ұңғымалары қазылған. Ғалымның айтуынша судың көтерілуіне техногенді факторлар себеп. Судың топырақ бетіне шығуының бірнеше себебі бар. Біріншіден жауын шашының мол болуы, екіншіден тұрмыстық шаруашылық кәріздің болмауы, нөсер канализациясы да қажет. Жер бедерінің ерекшелігі де бар. Аумақ ойпатты. Мәселені түбегейлі шешу үшін көлденеңді дренаж жүйесі болуы шарт. Тұрғындар дабыл қаққанмен жауапты мамандар алаңдамауға кеңес беруде. Сонымен қатар бұл төтенше жағдай жариялауға себеп емес дейді. Жер асты суы жердің бетіне шығып, полдардың астына кіріп, яғни өмірсе жердің қабаты бетіне шықты деген мәлімет жоқ. Бұндай ақпарат жоқ, ондай факт жоқ. Бұл жөнінде бізде орналасқан, бізде қалыптасқан мониторлық топ бар. Сол погребтерде орналасқан жерлерге мөлшерін, несін байланысты жұмыстар жүргізіледі. Қазіргі таңда шағын ауданда 12 дренаж ұңғымасы бар. Олардың көмегімен 8000 текше метр су сорылған. Нәтижесінде жерасты сулардың деңгейі 2,5 метрге азайған. Дегенмен жағдай қайталанбайды деп дөп басып айту қиын. Бүгінде зерттеу жұмыстары жалғасын табуда. Соңғы 2 жылда атқарылған жұмыс нәтижелері облыс әкімдігіне жолданған. Тұрғындардың ендігі үміті соларда. Ақмарал Есімханова, Марат Игіліков және Алексей Амельницкий, хабар 24, Павлодар. Қазір шағын жарнама, кейін жалғастырамыз. Елбасы тапсырмасымен Нұр Отан партиясының өкілдері ел ішін аралап жүр. Партия төрағасының бірінші орынбасары Бауыржан Байбек Жамбыл облысына барды. Онда зиялы қауым өкілдерімен, кәсіпкерлер және жастармен жүздесті. Жуалы, Қордай аудандарында болып, ондағы жергілікті тұрғындардың мәселелерін тыңдады. Бас партия төрағасының бірінші орынбасары жұмысын Бауыржан Момышұлыұлынан бастады. Ауылдың іскер әйелдерімен кездесіп, микробизнесті дамыту мәселелерін талқылады. Кәсіпкерлер істеп тұрған кәсіпті одан әрі жетілдіріп, ұлғайтуға жеңілдетілген несие және қайтарымсыз гранттарды көбейтуді сұрады. Бірде 2 гектар жер берілді маған. Сол жерге жаңа жол салып берсе екен деймін. Жалға берілген, да? Жалға беріліп тұр. Сол жерге баратын жол салып берсе екен деймін.
сосын өзім жаңа кәсібімді дамыту мақсатында қайтарымды кредит болса, соны қарастырсаңыздар. Мен көп балалы анамын, 2013 жылдан бері жеке кәсіпкермін. Мемлекет қолдауын сезініп, бүгінде аяққа нық тұрғаннан кейін өзім қоғамға бір пайдам келтірсін деген мақсатпен өзім сияқты көп балалы аналардың балалары биылғы оқу жылында тегін білім алып жатыр. Жуал ауданында алдағы 5 жылда шағын және орта кәсіпкерлік инфрақұрылымды дамытуға күш салынбақ. Әсіресе ауыз су мәселесі өзекті. Бұл проблеманы жүйелі шешу үшін 17 ауылға жобалау жұмыстары жүргізілген. Биыл 1,2 миллиард теңгеге 5 елді мекенге ауыз су жүйесін тарту көзделіп отыр. Партия тарапынан да мына елбасы айтып жатыр. Билеуші партия ретінде біз қазір ішкі партиялық іріктеуді жоспарлап отырмыз. Осы іріктеуде әрбір мәслихатта ең кемінде 30% әйел азаматтар болу керек деп жатырмыз. Сондықтан Нұр Отанның негізгі мақсаты проблемаларды ашық көтеріп, талқылап, бюджеттің мүмкіндігіне қарап, бұл сөзді айтпай, нақты істермен халыққа дәлелдеу керек. Бұдан кейін Таразда партияның аймақтық филиалының кезектен тыс конференциясы өтті. Жиында облыс әкімі Бердібек Сапарбаев Нұр Отан партиясы Жамбыл облыстық филиалының төрағасы болып сайланды. Бауыржан Байбектің жұмыс сапары Қордай ауданында жалғасты. Ол оқыс оқиға болған ауылдарға барып, бастауыш партия ұйымдарының мүшелері және фракция депутаттарымен кездесті. Қордаланған әлеуметтік тұрмыстық мәселелердің шешілуі Нұр Отан партиясының назарында болатындығын айтты. Барлық қиын жағдайлардан сабақ алып, өзіміз соны ашық партия алаңында талқылауымыз керек. Кез келген адам Қазақстанның азаматы атанды ма, қолында паспорты бар ма, сыйлау керек тілді, мәдениетті, ең бастысы заңның үстемдігі. Кез келген адам ұлтына қарамастан, тіліне қарамастан, әлеуметтік жағдайына қарамастан, дініне қарамастан бәрі заңның алдында тең. Бұдан кейін ауылдарды аралап тұрғындармен де кездесті. Ақсақалдардың пікірін тыңдады. Бүгінгі біздің мемлекетіміз күн сайын емес, сәт сайын өркендеп өрлесін. Сондай қиын уақыт осында Астананы кім салады? Сол Астанамен мақтанбайтын қазақ бар ма? Кеше тігілу ақбоз үй болғаныменен сол ақбоз үйге кіріп қонақ күтетін күй болған жоқ. Бүгінші төрткүл дүниені билеп тұрған алпауыт елдердің басшылары біздің егемендік еліміздің ақбозға еңкейіп кіріп марқайып шығып отыр. Айта кету керек, биыл Қордай ауданында жалпы құны 5 миллиард теңге болатын 21 жоба жүзеге асырылады. Үш мектеп пен кезекте тұрған азаматтарға 50 пәтерлік көпқабатты тұрғын үй салу жоспарда. Сондай-ақ инженерлік инфрақұрылым жүйелері де тартылмақ. Руслан Бақытбекұлы, Бақытжан Бапаев, Жамбыл облысы, Хабар 24. Алдағы уақытта митингілерге 250-ден көп адамның шығуына рұқсат берілуі мүмкін. Ол үшін арнайы орындар белгіленеді. Мұндай жерлерде жергілікті атқарушы орындар бекітеді. Ол жерлер барлық тарап үшін ыңғайлы болуы тиіс. Көліктер жүре алатын инфрақұрылымы бар, санитарлық талаптарға сай болуы міндетті. Ең маңыздысы әрине жиылған адамдардың қауіпсіздігі. Бүгін мәжілісте митинг туралы заң жобасы таныстырылды. Білесіз, қолданыстағы заңда бейбіт жиындардың түрлері нақтыланбаған, ал жаңа заң жобасында шеру, митинг, пикет, демонстрация сынды ұғымдардың аражігі ажыратылған. Әрқайсына өзіндік түсініктеме беріліп отыр. Сәйкесінше талаптар да түрліше болады. Сонымен бейбіт жиындарды ұйымдастырушылар жергілікті атқарушы органдарға алдын ала хабарлауы тиіс. Егер әкімдіктен жауап келмесе, бейбіт жиынға рұқсат берілді деген сөз. Атап өтейік, митинг туралы заңға өзгерістер енгізуді президент тапсырған болатын, бұл мемлекет пен халық арасындағы диалогтың нығаюына сеп болуы тиіс. Иностранных практиках оговаривается даже протяженность улицы. Шетелдік тәжірибеде шеру кезінде көшелердің ұзындығы да ескеріледі. Кей жерде адамдардың санына шектеу қойылады. Адам құқығы жөнінде декларация бар. Оны жалпақ тілмен әлем конституциясы деп те атайды. Сол құжаттың 20-шы бабында әр адам бейбіт жиындарға қатысуға құқылы екендігі жазылған. Ол кезде де қоғамға, айналаға қауіп төнбеуі керек. Прежде чем был разработан данный законопроект, заң жобасы әзірленбес бұрын шетелдік тәжірибе зерделенді. Әсіресе Ұлыбритания, Германия, Франция, Жапония, ақыштың тәжірибелері назарға алынды. Жалпы Америкада митингті ұйымдастырушылар мемлекеттік органға хабар берместен бұрын бірқатар шараларды өткізуге міндетті. Мұның бәрі қоғамдық тәртіпті қамтамасыз ету үшін қойылатын талаптар. Міне, дамыған елдердің өзінде осындай ескертулерден кейін ғана митингтер өтеді.
Айта кетейік, бұған дейін бейбіт жиындарға қатысатын адам санын 250-ге дейін қысқарту жайы көтеріліп, ол бастама қоғамда қызу талқыланған, ақыры аталған шектеу заң жобасынан алынып тасталды. Бұдан бөлек жаңа заңда бейбіт жиындарды ұйымдастырушылар, оған қатысушылар мен журналистердің мәртебесі, құқығы және міндеті айқындалған. Бұл өзі бір қызық дискуссия. Тіпті президенттің өзі араласып, жаңағы адам санын шектеуді алып тастады ғой. Яғни, бұлдың өзі бір жақсы бір диалогтың бастамасы деп білем. Бұл заң бір айдан астам осы бүкіл Қазақстан бойынша талқыланды. Жалпы ұлттық дискуссия болды деуге барлық негіз бар. Енді қазіргі заң біздің еліміздегі демократияны дамытып, сонымен бірге азаматтардың құқықтарын кеңейтуге үлкен жол ашатын белгілі бір магистраль деп айтуға болады. Шекаралық аудандарды дамыту қазіргі ең өзекті мәселенің бірі. Өйткені халықтың ауылдан қалаға көшуін тоқтатудың бірден бір жолы осы. Бұл ретте ауыл ел бесігі деген бағдарламаға үлкен үміт артылады. Шығыстағы алдағы 5 жылда 5 ауданды дамытудың бағдарламасы қабылданбақ, сөйтіп бұрынғы аудан орталық болған Мақаншы, Ақжар, Үлкен Нарын және Марқакөл ауылдары дамый түспек. Ең шалғай жатқан осы Марқакөлге әріптесім Олжас Керейхан арнай барып, сондағы халықтың тыныс-тіршілігімен танысты. Марқакөл елдің шетіндегі шекараның шебіндегі ауыл. 1997 жылы Күршім ауданына қосылды. Ол кезде 22 мың адам болса, қазір 9 мың ғана қалған. Бірақ оған қарамастан негізгі мекемелер жұмысын тоқтатқан жоқ. Есенсе соңғы бірнеше жылда бұл өңірде демографиялық өсім байқалады. Балабақша мен мектептердегі шағын орталықтарда қазір бүлдіршіндер толып отыр. Бізге қазір ауылда балалардың өсімі өте жақсы. Біз қазір міне былтыр біз бір топ 26 бала мектепке бердік. Біздің осы балабақша ол енді биыл тағы да біз 25 баланы шығарамыз. Марқакөл орта мектебінде 420 бал оқиды. Ұстаздардың басым бөлігі жастар. Соңғы 5 жылда ауылға 10-нан астам жас маман келді. Солардың бірі Гүлжаз Чәріпова. Осы мектептің түлегі жоғарғы оқу орнын бітірген соң бірден өз ауылына оралды. Сондай жағдай болып тұрған кезде неге ауылдан кетеміз? Керісінше осы ауылымызда қалып, оны көркейтуге үлесімізді қосып. Мен ойлаймын, әрбір адамның туған жері өзіне ыстық және де оның көркеюіне өзінің үлесін қосуға міндетті. Көркеюіне үлес қосып жүргендердің тағы бірі Жомарт Тоқбаев. Ол қаладан қайта көшіп келіп, Мойылды қыстағында мал өсіріп отыр. Бұрын бұл дүркіреген ауыл болатын. Қазір 4 ақ үй қалды. Қалада енді жеңіл емес екен. Мен ауылымызға қайта оралдық. Мал өсірейік, өзіміздің үйренген таза ауа, өзіміздің ауыл. Соны көркейтейік деп. Жоспар енді көбейту бұны. Сонан кейін жастарды тарту, жұмыс істеу. Жастардың қайту үшін әрине жағдай керек, ал мал өсіріп, бау-бақшамен шұғылданғыс келетіндерге бұл жақта жер жетеді. Әскербек Науырзбай 1991 жылдан бері 40 гектар жерге жеміс-жидек өсіріп отыр. Бағбанның айтуынша қазір ауылда ең негізгі мәселе құжат рәсімдеу. Кәсіпкерлер түрлі жоба жасап, грант несие алу үшін аудан орталығы Күршімге сабылады. Арасында біздің ана Күршім мен екортамыз 180 шақырым. Ал аудан орталығы болса, қандай қағаздар, құжаттар болса жөндеуге бәріне қолайлы болар еді халық үшін. Мектепті де сол жөндеуді нетіп берсе, халық бұны үмітпен қарайды, халық тоқтап тұрады ешқайға, онша кете қоймайды. Сен бір қағазбен бітіре алмайсыз. Сен ең барғанда 10-15 күн бар, 15 рез барасың. Бітсе онда, оны бітпей қалуы мүмкін. Мына аудан болса, өзімізде шешіледі ғой, бұрын шешілді ғой. Бәрі, нәрсенің бәрі. Ең жақсылық сонда болады. Жақсылық болу үшін Күршім ауданын дамытуға алдағы 5 жылда 57 миллиард теңге бөлінбек. Ал биыл Марқакөл ауылындағы нысандар мен инфрақұрылымды жөндеуге 1 миллиард 800 миллион теңге қарастырылған. 57 миллиардтың 30 миллионнан миллиардтан астамы көпір құрылысын салуға соған жұмсалады. Қалғаны енді 10 миллиардты Марқакөл өңірін, 10 миллиард Күршім өңірін дамытамын деген сондай жоспар. Шалғайдағы ауыл халқы ұзын елдің еріне, қысқа елдің қиырына түспес үшін шекаралық аудандарды дамыту жөніндегі бағдарламадан үміттеніп отыр. Өйткені ел іргесі күзетілгенімен шекараны қалып қорғайды. Шығыс Қазақстаннан Олжас Керейхан, Аслан Төлеп, Хабар 24.
Елімізде еңбек адамы ел тірегі деп аталған саяси бастама жүзеге асады. Ауыл партиясы қолға алған бұл жобаға жергілікті әкімдіктер мен орталық атқарушы органдар атсалысады. Саяси ұйым қарапайым ауыл азаматтары мен басқа да әлеуметтік сала қызметкерлерін мемлекеттік наградаға ұсынып, есер еңбектерін үлгі етпек. Осы мақсатта арнайы тізім жасақталып жатыр. Оған енген азаматтар мектеп, колледж, университеттерде өскелең ұрпақпен кездесіп еңбек жолдарын әңгімелейді. Бүгіннен бастап, ертеңнен бастап, біздің өңірлерде осы жұмыстар басталатын болады. Негізгі біздің мақсатымыз осы еңбек етіп жүрген түрлі саладағы жұмыс жасап жүрген азаматтардың бүгінгі қоғамымызда қалатын орнын дәріптеу. Негізгі бүгінгі осы акцияның неге бастаманың негізгі мақсаты деп есептейміз. Ауыл шаруашылығында ғана емес, жалпы экономиканың басқа да түрлі саласында өзінің еңбегіменен елге экономикаға еңбек етіп жүрген, еңбек сіңіріп жүрген азаматтардың барлығы марапатқа лайық деп есептейміз. Әзірге айтарымыз осы, эфирде қайта жүздескенше.